Boom! What? How is it? Jackson, missing. Jackson, can you call them call your agent? Jackson. Неже мало. Солнышко, дай. Айтпақшы, Талғаттың қайда екен білесіңдер ме? Хабарлассам, жауап бермейді. Қызық екен, маған да жауап бермеді. Қоңырау шалып көрмедіңдер ме? Мен де хабарласып көрдім, маған да жауап бермеді. Мүмкін естімей жатқан шығар. Оған мүлдем ұқсамайды. Ол ұйықтап жатқанда ғана жазбайды және селфиін жібермейді. Мүмкін ол телефон жоғалтып алған шығар. Бірақ жоқ. Кім болса да ол нақты жоғалтпайды. Тек одан тартып алмаса ғана, ал негізі ол телефонмен бірге ұйықтайды және жуынады. Кеше ол селфиін жіберген, міне мына фотосы. Иә, бұны көрген. Ұйықтар алдында да селфи жасайды. Оның телефоны фотоларға толы шығар. Тыңдаңдаршы, мүмкін оның телефоны толғанына сынып қалған шығар. Соны жөндетуге кеткен болар. Міне, таңертең салған суреті. Өз тамағын ғаламторға салғыш адам. Сүт және бал. Әлде қандай ботқа? Мүлдем түсініксіз. Оны қайда кету мүмкін? Менің оны Инстаграмға салған соңғы сурет қаттан қалдырды. Сендер көрдіңдер ме? Жоқ, әлі көрген емеспін. Мен де. Міне, қараңдар. Қызы. Сонда ол бізге ештеңе айтпай бір жаққа кетіп қалған ба? Олай болуы мүмкін емес. Бұл Талғатқа ұқсамайды. Естеріңе түсіріңдерші. Ол әжесіне кетерде немесе жай дүкенге шығарда бізге ескертер еді ғой. Мүмкін Талғат бір жағдайға тап болған шығар. Ал оны ешкім білмейді. Анасы да білмейтін болар. Оны ұрлап кетті дегілерің келе ме? Туф, қайдағы жоқты айтпашы. Біз оның достарымыз. Біз оған қалай болса да көмектесуіміз керек. Иә, бірақ қалай көмектесеміз, бізге әлі еш нәрсе белгісіз. Тек фотолар ғана. Менде бір ой бар. Біреуміз оның үйіне, ал екіншісіміз әжесіне барайық. Қалай келісесіңдер ме? Иә, ал үшіншіміз ауладағы достарымен сөйлесін. Сол кезде бір нәрсе түсінетін шығармыз. Оның үйіне мен барамын, анасымен сөйлесемін. Мен әжесіне барамын. Ілияс, сен аулаға бар. Жақсы, осы жерде бір сағаттан соң кездесеміз. Сәлеметпіз. Талғаттың әжесіз бе? Иә, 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 Талғат. Сұрасам бола ма? Болады. Талғатты қалай табуға болады? Талғатты мамасымен бір жерде жүрген шығар. Мүмкін Талғат осы маңда жүрген шығар? Ол маңда білмеймін, аптасында бір ақ рет келеді. Сол ма, жарайды. Сау бол. Сәлем, достар. Сәлем. Сәлем. Қайсыңдар? Біз Талғатты іздеп жүрген едік. Оның қай жақта екенін білесіңдер ме? Мен бүгін кешіктім, білмеймін. Ол не, телефонға жауап бермей ме? Телефонға жауап берсе сендерден сұрамас едім. Хабарсыз жоқ болып кетті. Жоғалып кетті? Не деген сұмдық? Ал оның анасы, ол білей ме? Мүмкін оған да айту керек шығар? Оған Айсұлу кеткен болатын. Сен ше, Мақсат, бір нәрсе білесің бе? Мен де ештеңе білмеймін. Көмектесер едім, бірақ қалай екенін білмеймін. Ол кеше айтқан болатын, бір жаққа баратынын. Бірақ есімде жоқ қай жақта айтқаны. А, айтпақшы, менің де есіме түсті айтқаны. Киноға барам деген сияқты еді, сондықтан жауап бермей жатқан шығар? Жоқ, ол киноға бізбен бірге бару керек еді. Әжесінен сұрауға болмай ма?
Мүмкін ол кісі білер. Аптасына бір рет барушы еді ғой. Әжесін білмеймін. Оған Марияна кетті. Қысқасы, анасы үйінде жоқ. Есігін қақтым, хабарластым, тым-тырыс. Бәлкім жұмыста шығар. Әжесі көмектесе алмады. Аптасына бір рет көретін және оны қайда кеткенін білмеймін деп айтты. Менде де хабар жоқ. Балалар да ештеңе білмейді. Жарайды. Ендеше жиналып оланайық. Мен шықтым. Жарайды. Мен бара жатырмын. 15 минутта сонда боламын. Жарайды. Балаларға бірнеше сұрақ қойып болған соң мен де барамын. Достар, сендерге бір сұрақ қояйыншы. Кеше оны қашан көрмедіңдер? Мен оны кеше түске дейін көрдім. Сосын үйге кіріп, далаға шыққан емеспін. Ал бүгін кеш шықтым. Ал мен кеше талғатты мүлдем көрген жоқпын. Кеше мектепте қосымша сабақтар болған, содан кеш шықтым. Ал бүгін таңертең оның анасын көрдім. Бір жақтан үйіне бара жатқан. Мен оны кеше кешке жаңбыр жауғанда көрген болатынмын. Көңіл күйі тамаша, бас киімсіз және шортымен шыққан болатын. Міне, ал бүгін жоқ. Жарайды, рахмет. Егер бір нәрсе білсеңдер хабарласыңдар. Айтсам болды, егер әрине бір нәрсе білсең. Мен дүкеннен барып сұрасам болады. Бәрібір нанға бара жатыр едім. Менде бірлік аз. Болмаса, Жасуаннан немесе Левадан хабарласам. Жарайды, сау болыңдар. Сау болыңдар. Біздің тергеу қиындау болып жатыр. Әжесі де сабырлы болды. Соған қарағанда талғатқа бір жағдай болуы мүмкін емес. Егер ол әлі еш нәрсе білмесе, не істейміз? Лейла таңертең оның анасын көріпті, бір жақтан келе жатыр екен. Демек оның анасы жұмыста емес. Мүмкін фотолар мен постарынан бір жауап табамыз. Дұрыс, біз бір нәрсе байқамай немесе жіберіп алған шығармыз. Сендердің ойларыңша Талғат Мариарти мазын суртатын және біз Шерлок Холмс емеспіз. Біз бір нәрсені байқамай отырмыз. Жастық, көрпе. Тоқтаңдар, сағат 8:20. Не? Түсінбедім. Дұрыс, сен 8:30-да ұйықтауға жаттың ба? Дұрыс, егер сағат тоқтап қалмаса. Жарайсың, Ильяс. Термометр қолтығының астында қараңдар. Екінші фотода қараңдар, сүт және бал. Бұның бәрі оның ауырып қалғанын көрсетеді. Мақсат Талғаттың жаңбырдың астында қалып қойған айтқан еді. Демек одан кейін ауырып қалған ғой, бәрі де сәйкес келді. Үйде ұйықтап жатыр ма? Әлтежа естімей жатыр ма? Неге әңгімені бұрышатсыңдар? Үшінші фотоға қара, және жазғанына. Бинго, оны ауруханаға алып кеткен машинадан фотосы. Бірақ ол бізге жазса болады ғой, ескертіп қоймай ма? Мүмкін оның телефонын алып қойған шығар? Енді оны қай ауруханаға алып кеткенін біліп алу керек. Қалайсың ба? Таң атпай, қандай әңгімені талқылап жатсың ба? Қастандық па? Біз сендерді бақылап отқанымызға жарты сағат болды. Сендерде бір қиындық бар секілді. Қыздар, Кәусар кафесінің қай жерде орналасқан білесіңдер ме? Иә, білемін. Біздің қалада екеу керемет кафелер. Тамақтар өте дәмді. Қайсы қызықтырады? Айтпақшы, біз кеше Мадина екеуміз кафелердің біреуінен кешкі аш ішкенбіз. Өзіңізге. Насурет екі кафенің қайсы екенін білесіңдер ме? Ой, иә, білем. Бұл кафе орталықта орналасқан саяжайға қарама-қарсы. Ну, енді нақтырақ айтсақ, осы жерден 20 минут жаяу, немесе автобуспен 2 аялдама. Енді Талғатты қай ауруханаға алып кеткенін біліп алу керек. Не? Талғат ауруханада ма? Қандай аянышты? Ауаға не болып қалды? Қашан шығады? Біз әлі ештеңе білмейміз, ойлар ғана. Соған барып, барлығын білгіміз келеді. Көмектесе аласыңдар ма? Google болмаса, түгес бар ма? Ой, оп оңай ғой. Мен карта бойынша жақсы бағдалаймын. Қайда болды да апаға аламын. Кафенің жаңында үш ауқана бар. Ну, енді сендеге қайсысы қажет? Инфекциялық ба? Емхана ма? Немесе орталық ба? Ну, енді мен олардың айырмашықтан мүлдем білмеймін, мүлдем түсінбеймін. Себебі мен аурухана мүлдем жатып көрмегенмін.
Жоқ, емханаға жай ғана ауыратындар барады. Ол жақта ешкім жатпайды. Ал инфекциялық, егер қауіпі болса, бір нәрсе жұқтырып алсаң, менің ойымша бізге орталық аурухана керек. Инфекция екеніне күмән бар. Себебі ол сүтпен балышты және жаңбырдың астында қалып қойды. Ендеше бізге шынымен орталық аурухана керек. Кеттік сонда. Рахмет, қыздар. Қатты көмектестіңдер. Сендерсіз ұзақ ойланар едік. Оқасыз жоқ. Бізден талатқа жалынды сәлем айтыңдар. Иә, тезірек жазылып, бізбен бірге далаға ойнауға шықсын. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Болды, біз бәрін білдік. Талғат нанас аулада кездесіп сұрақ салдырдық. Жалпы Талғатта ауруханаға бірнеше күнге жатқызыпты. Ауырып қалған екен, және оның телефонын уақытша алып қойыпты. Анасы сендерге айтқысы келген, бірақ өзіміз айтамыз деп шештік. Шынымды айтсам, Талғатты қайсы ауруханаға жатқанын сұрамаппыз. Болды, біз аурухананы тауып алдық, барайын деп жатырмыз. Бізбен бірге барасыңдар ма? Жоқ, мен қазір бара алмаймын, сондықтан мені сәлем айтыңдар. Мен де бара алмаймын, мектепте ағылшын сабағына қосымшаға баруым керек. Сондықтан менен де сәлем айта барыңдар. Мен де бара алмаймын, нақтырақ айтсам аурухананы ұнатпаймын. Мәселе Талғатты көргім келмей тұрғанда емес, жай мен қорқамын. Жарайды, ештеңе етпейді. Сендердің сәлемдеріңді жеткіземіз. Және оның анасына кіріп шығу керек шығар. Дұрыс, оған ауруханаға не керегін біліп алайық. Жарайды, сау болыңдар. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Сендер мен қайтып тауып алғандарында айтып беремізде уәде берген едіңдер. Менің анам маған, сендер кәдімгідей тергеу жасады деді. Сендер мені фото мен посттан қайда жатқанымды білді дейді. Ол оңай шаруа болды. Сен үнемі фотоларға түсесің. Сенің фотоларың арқылы сені тауып алуға болатынын білдік. Басында кішкене уайымдаған болатынбыз. Әжеңнен және үйіңнен сұрап білдік. Ауланды сұрап қарап шықтық. Бірақ ауладағы балалар мен қыздарсы сен таба алмайтын едік. Сондықтан жалғыз біз сені іздеп тапқан жоқпыз. Бұл керемет болды. Сендер нағыз Шерлоксыңдар. Сендерге детективтік агентство ашу керек. Мен детективті романдар жазушы едім. Ал мен жай оқыптымын. Экономика бұл менікі. Ал мен агентство ашушы едім. Неге ашпасқа? Негізі білесіңдер ме? Менің фото, барлығын фотоға түсіріп постқа шығару талатымсыз. Шешпеуші едіңдер. Сондықтан ең бірінші менің арқамда. Мен де бірі бар. Біз осындай квест жасай аламыз. Одан кейін оларды шешеміз. Бұл керемет болды. Қалай қарайсың? Иә, жақсы ғой екен. Алло? Сәлеметсіз бе? Жоқ, жоқ, әлі көрген жоқпыз. Жарайды, сау болыңыз. Ержанның анасы. Не болып қалды? Жоғалып кетіпті дейді. Азынан бері үйіне келмепті. Қалайша? Ол бүгін менің суретіме лайк басқан еді. Ал мен оның историясын көрмедім. Ол өте бір түрлі болды. Мен бүгін оны әпкесін көрдім. Бір жаққа қатты асығып бара жатты. Қызық екен. Ендеше бәріміз бірге іздейік. Иә. Ей, ол мен оның суретіне лайк басқан.